Ассаламу алейкум, қазақ елі, эфирде жаңалықтар, студияда Әнуар Карбозов. Қазақстанның жер асты суларын барлауға және зерттеуге ақыштың геологиялық қызметі көмектеседі. Еліміздің су ресурстары және ирригация министрі Нұржан Нұржігітов, Америка Құрама Штаттарының Қазақстандағы төтенше және өкілетті елшісі Дэниел Розенблюм және Орталық Азиядағы USAID экономикалық даму өңірлік кеңсесінің директоры Лаура Чизмомен кездесіп, осы жөнде сөйлесті. Елшінің айтуынша, америкалық мамандар су тасқынының алдын алуға, оның салдарымен күреске қолдау көрсетуге дайын. Сарапшыларды арнайы шақыруға да болады. Сондай-ақ, отандық кадрларды оқытуға болатын түрлі халықаралық бағдарламалар туралы айтып берді. Ал ақмолалық диқандар мол өнім жинаймызде білек сыбанып отыр. Болжам жақсы, бірақ сол сапалы астықты тиімді жарату уайым болып тұр. Диқандар жыл сайын вагон таппай дал болады. Биыл бұл мәселе шешімін таппақ. Облыстық әкімдік пен Қазақстан темір жолы бірлесіп, қажетті вагондардың кестеден кешікпеуін қамтамасыз етеміз деп отыр. Сондай-ақ облыстық әкімдік пен Қамқор локомотив серіктестігі әріптестік туралы меморандумға қол қойды. Енді Атбасарда локомотив жинау зауыт салынбақ. Жоба құны 47 миллиард теңге. Зауыттың орны белгілен тұр, қазіргі уақытта биыл құжаттар реттеліп, келесі жылы құрылысы басталады. Ал 2026 жылдың соңында алғашқы локомотивті шығару жоспары бар. Заказы уже, конечно, есть уже. Тапсырыстар қазірдің өзінде бар. Тепловоздар мен электровоздар шығаратын боламыз. Олардың магистралға арналған және бекеттерде жұмыс істейтін түрлерін дайындаймыз. Қазіргі уақытта экологиялық талапқа сай біз біртіндеп сұйытылған газға көшуіміз керек. Сондықтан сондай локомотивтер құрастырамыз. Инвесторлармен бұл жобалар пысықталып жатыр, іске асырамыз. Түркістан облысында биыл 29 жайлы мектеп қолданысқа беріледі. Мәжіліс депутаты Ерлан Әбдиев соның біріне соғып, құрылысымен танысып қайтты. Жалпы жобаның кейбір түсі өзгеріске ұшыраған, мәселен бастапқыда 2 жедел саты қарастырылса, бүгінде оның біреуін қысқартып тастаған. Депутат 2000 бала оқитын мектепке бұл жеткіліксіз дейді. Бірінші очередь осы сметалық құжаттарда көбінесе осы өзім инженер болғандықтан да осында мен жақсы түсінем. Оның мынау сметалықтардың осы бағыттағы жұмыстардың өзгермеуін мен сұрайтын боламын, талап ететін боламын. Басқа нәрселерден экономдасын, бірақ мынау лифт мәселесіне келгенде, жаңағы жайлылық мәселесіне келген кезде оны экономдаудың қажеті жоқ. Салынып жатқан процестердің айтудың қажеті жоқ. Біз ол ертең мектеп бергеннен кейін, эксплуатацияға бергеннен кейін оның арғарайдағы өмірін ойлауымыз керекпіз. Алматыда автомобиль шығаратын толық циклда мультибрендтік зауыт салынып жатыр. Кәсіпорын жылына 90 мың көлік құрастыруға қауқарлы. Оның 40% ішкі нарықта сатылса, 60% экспортқа жіберіледі. Құрылысы келесі жылы ақпан айында аяқталады. Ал 2027 жылдан бастап автомобильдерді толығымен ұсақ бөлшектерден құрастыруды жоспарлап отыр. Сондай-ақ жұмысшылар саны 1700 адамға дейін көбеймек. Айта кетсек, бұл компания былтыр 48 мыңнан аса жеңіл көлік және 981 коммерциялық техника шығарған. Парламент мәжілісінің депутаты Азат Перуашев Алматыдағы зауыт жұмысымен танысып, еңбек ұжымымен кездесті. Бұл саланың бірінші болашағы бар, бірақ сонымен қатар біз мына қазір президент айтқандай өзімізді мына кейбір заттарды қолға алып өзіміз шығаруымыз керек, яғни Қазақстанның мазмұнын көбейту керек. Әрине бұл компаниялар осы былтырғы жылдан бастап жариялаған бағыт, яғни мына не дейміз, ірі саймандар жинаудан гөрі ұсақ саймандарға көшу, бұл деген тек саймандар жинауға да емес, құрастыруға да емес, бұл деген кейбір саймандарды өзімізді шығарамыз деп ұмтылыс. Әрине біз оны қолдауымыз керек. Келер жылы Байқоңыр ғарыш айлағынан Қазақстан алғашқы зымыран ұшырмақ. Бұл Ресеймен екеуара келісім аясындағы бәйтерек жобасының бір парасы. Қазір ғарыш айлағында кешенді дайындық жүріп жатыр. Жер кіндігі атанған Байқоңырдан тілшіміз жалғайды. Бұл Байқоңыр ғарыш айлағының 45-ші ұшыру алаңы. 1985 жылы қолданысқа берілген нысан 2004 жылы Қазақ-Ресей үкіметаралық келісімі бойынша бәйтерек кешені болып бекітілді.
Қазіргі таңда Қазақстан кешенді жаңғыртуды қаржыландырса, Ресей үкіметі зымыран құрастырып, қамтамасыз етеді. 2018 жылы ресейлік тарап алаңды жалға алуды тоқтатқаннан кейін нысанды қазақстандық мамандар пайдалануда. Қазір мұнда жаңғырту жұмыстары жүріп жатыр, ал алғашқы шу сынақтары келер жылы басталмақ. Кешеннің жылына 8 зымыранға дейін шыру мүмкіндігі бар. Эскиздік жоба жасалынды, рекогносировкалық жұмыстары әзірленді, іздеу, инженерлік іздеу деген жұмыстары бітірілді. Қазіргі таңда жаңағы конструкторлық құжаттар әзірленуде. Біздің мақсат 2025 жылы желтоқсанда Союз 5 атты зымыран тасымалдағышын осы жаңадан құрастырылған реконструкциядан өткен, модернизациядан өткен Байтерек ғарыш зымыран кешенінде бірінші ұшырылымды жүзеге асыру. Жалпы Байтерек кешенінің бірінші бағыты Зенит-М зымыран кешенін күтіп ұстау мен сақтау болса, екінші бағыты жаңа экологиялық таза ғарыш кешенін құру. Бүгінде кешен жаңа технологиямен қамтамасыз етілуде. Біздің жаңа зымыранымыз Союзға модернизация, жаңарту жұмыстары жүргізіледі. Осы ескі үлгі ауысады жаңа үлгіге. Және де осы біздің Байтерек ұжымының специалистер, мамандары, әрғары жұмыстың қолы алатын соғыслер. Қазір кешеннің монтаждау залынан ескі зымыран жабдықтары шығарылып жатыр. Мұнан соң жаңа Союз зымыран тасығышының жабдықтары келіп, құрлыш жұмыстары басталады. Мамандардың айтуынша бұл жұмыстар шамамен 2 айға созылады. Жалпы Байтерек кешенде 150-ден аса маман қызмет етеді. Олардың 80% Қазақстан азаматтары. Алдағы уақытта жұмыс күшін 500-ге дейін өсіру жоспарланып отыр. Ол үшін отандық мамандарда тарту көзделген. Қазіргі таңда осы Қазақстанның ғарыш саласындағы оқу мекемелерімен жаңағыдай жақсы қарым-қатынастамыз. Солардың практикаға өтуге даярланған мамандарын осы біздің ғарыш зымыран кешенінде біз жаңағыдай тәжірибелік жұмыстарын жүргізіп отырамыз. Қазіргі таңда бізде Московский авиационный институттың біраз жаңағыдай бітіруші түлектері стажировка өтіп жатыр. Байтерек ғарыштық зымыран кешені Қазақстан мен Ресейдің ең ірі бірлескен жобасы. Сондықтан бұл жоба мемлекет басшыларының ерекше бақылауында. Аслан Иса, Әкімжан Жолтаев, Жібек Жола, Қызылорда облысынан. Тұрғындар тығыз орналасқан өңірлерден жұмыс күші тапшы аймақтарға көш жалғасуда. Биыл солтүстік Қазақстан облысына 3000-ға жуық адамды қабылдау үшін квота бөлінген. Бүгінге дейін 1300-ден астам адам Аққайыңдар өлкесіне көшіп барды. Оларға 250 000 теңгеден субсидия төленіп, баспана сатып алуға жалпы құны 4 миллион теңгеден асатын сертификат ұсынылған. Теріскейдегі тілшіміз толықтырады. Нұрболат Леспек осыдан 3 жыл бұрын Теріскейге Түркістан облысының Төлеби ауданынан көшіп келген. Әйелі бірден мектепке жұмысқа орналасып, өзі кәсіппен айналысуға бел буған. Осылайша қалар кесіндегі Бескөл ауылынан көлік жөндейтін станция ашқан. Қазір ол бірнеше адамды жұмыспен қамтып отыр. Солтүстігін айды, ауа райы мен салқын, әркім өз әрекеттенсе болады ғой. Бүгінгі қарама көрі үкіметке не етіп келдің бе, істеу керек. Жақында облыс орталығында арнай орталық ашылды. Мұндағы мамандар күнгейден көшіп келгісі келетін жандарға түрлі бағытта көмек көрсетеді. Біздің мақсат ақпараттық түсіндіру бұл орталығы. Бағыт-бағдар беру, қандай құжаттар керек, қанша қаражат бөлінеді, қай жерде жұмыс орны бар деген сияқты. Және де аудандарды, міне мынандай аудандарымыз бар, Шалақын ауданы, осы жерде осындай бос орындар бар деген сияқты ақпараттық түсіндіру, кеңес беру. Соңына дейін жүруге тырысамыз, әрине олармен көмектесіп мүмкіндігінше. Биыл солтүстік Қазақстан облысына қоныс аударушылар мен қандастарды қабылдау үшін 2900-ден астам квота бөлінді. Келген ағайынға материалдық көмек көрсетіліп, баспана сатып алуына ел қазынасынан 3,1 миллиард теңге қаржы бағытталды. Енді оларға бұрынғыдай үй салынбайды, яғни ұнаған баспананы өздері таңдайды. Отбасыларды қоныстандыру үшін солтүстік Қазақстан облысы бойынша 191 елді мекен анықталған. Мемлекет тарапынан көмек түрлері көрсетіледі, яғни көшіп келген үшін отбасының әрбір мүшесіне 70 айлық есептік көлемінде субсидия төленеді. Сонымен қатар баспана жалдау үшін 12 ай көлемінде 15 айлық есептік көлемінен 30 айлық есептік көлеміне дейін субсидия төленеді. Сонымен қатар тұрғын үй мәселесін жақсарту мақсатында экономикалық ұтқырлық сертификаты беріледі.
Солтүстікте кадр тапшылығы мәселесі өзекті. Қазірдің өзінде өңірде 1600-ден астам орын бос тұр. Әсіресе ауыл шаруашылығы білім және медицина саласына білікті мамандарға жет. Солтүстік Қазақстан облысынан Самат Қайырденұлы, Ерлан Кәрібай, Жібек жолы. Құрметті көрермен, әзірге айтарымыз осы. Арнамыздан ауыспаңыздар.